Сәлем, достар! Бүгін сіздермен осы YouTube каналға келген сұрақтардың біріне жауап ретінде видео түсіргім келіп жатыр. Трек кодты қайдан, қалай көреміз? Яғни біз берген заказымыздың, мысалы, Пиндуодуо сайтында заказ берсек, сол заказдың трек кодын қалай аламыз, иә? Мысалы, кейбір карголар болады, сол трек кодты енгізу арқылы қай жерге жетіп отырғанын көріп отыра алады. Ол үшін Пиндуодуо сайтқа кіреміз, профильге кіреміз өзіміздің. Трек код тек қана осы КамАЗдың үстіне өткен товарларда ғана шығады. Мына сағаттың үстінде тұрған, мысалы, мына товарларды мен жаңа ғана заказға жіберген болатынмын, әлі ешқайсысы доставкаға кеткен жоқ. Ол жерлерден трек код ала алмаймыз товардікін. Ал мына жаққа, КамАЗға өткен товарлардан трек код уже ала аламыз. Мысалы, біреуіне кіріп көрсетейін. Мына товарға, осы жерде трек код дегеніміз, мына астыңғы стрелканы басамыз, мына 7836 деп басталатын трек код. Яғни кез келген өзіңіздің товарыңыздың жеке трек коды болады осылай. Ол тек қана сол осы КамАЗға өткен товарларда ғана пайда болады. Осыны мына қасындағы батырманы басу арқылы копировать етеміз. Өзіңіздің жаңағыдай беріп жатқан каргоңызға енгізу үшін соны копировать етіп, қандай товар екенін жазып енгізе берсеңіздер болады. Мен де өзімнің MyCargo-мда, мысалы, енгізіп қойғанмын. Қара аяқ киім, осы трек код міне, 7836, уже на границе болып тұр. Осылай әрқайсыңыз өзіңіздің карголарыңызға енгізіп көріп отырсаңыздар болады.